Әлінбейтін балық, көрінбейтін танго және касатканың туған күні. Бүгінгі санда осы және өзге де қызықтар сөз болады. Назарларыңызда ел не дейді бағдарламасам. Сіздермен бірге Юлия Кушнарева. Армысыздар. Висконсиндағы балық патшалығы. Қызықты да күрделі ермектің біз білмейтін құпиялары. Касатка дүниеге келді. Океанологтар тағы бір жыртқыш су жануарының туғанын атап өтті. Тас қараңғы танго. Өскемендік мүмкіндігі шектеулі жан. Үйде бос отырмай. Балық аулау қаншалықты қызық болса, соншалықты қиын. Қақаған қысқа қарамастан қалың мұзды ою керек. Ал жаз кезінде әуесқойлар оған түн ортасында аттанады. Қайғайсы да көбірек балық аулау үшін жасалатын қарекет, бірақ бұл қалайда олжалы оралат дегенді білдірмейді. Мүлде ештеңе ілінбеуі де мүмкін. Ал алдағы бейне баянда біз кемінде 90 келі балық аулауға болатын орын мен әдіс жайында айтатын боламыз. Америка балықшылары саршына аязға қарамастан түгелдей Висконсин штатына ағылуда. Бұнда бекіре балығын аулау маусымы басталды. Керемет олжаға кенелу үшін мына Пойган көлінің ортасына жету керек. Осы мақсатта Стив пен Коти Ленс 78 шақырым аралықты мұз үстімен жүріп өтіпті. Қарсы соққан құрғақ желде бірталай кедергі келтірді. Соған қарамастан олар алған бетінен қайтпады. Ақыры көздеген жерлеріне жетті. Балық аулауды күні бойы қармаққа телміріп отыру деп түсіну қате болар. Көбі бұнда достармен жақын араласып, әңгімелесіп, қала берді көңіл көтеру үшін келеді. Бекіре балықтары жемді өте жақсы көретіні белгілі. Сәйкесінше балықшылардың негізгі аулау құралдары сол. Бұл Висконсин табиғи ресурстар департаменті балық аулауға 13 мың лицензия беріпті. Әрине аз емес анық, тіпті тым көп, бірақ бекіре балықтарын ақш бойынша басқа жерлерде аулауға болмайды. Санның жоғары болуы да сондықтан, бекіренің бұнда 25 түрі бар және басым бөлігі жойылып кетудің аз-ақ алдында тұр. Сондықтан жергілікті басшылар балық аулау аймақтарын нақты белгілеп қойған. Бұл жерлерден ұзындығы 2,5 метр, ал салмағы 90 келі тартатын су жануарын ұстауға болады. Джоан Бреннер осында бірінші рет келген екен. Келісімен 43 келілік бекірені олжа қылды. Бұл өмірімдегі ұмытылма сәттердің бірі. Келдікте үлкен олжаға кенелдік. Бұдан бөлек балық аулау адамдарды бір-біріне жақындатып, жақсы араласуға мүмкіндік береді. 2100 балық. Биылғы ресми ұстауға рұқсат етілген балықтың саны бұл. Сондықтан бір бекіре болса да аулағандар бақытты жан болып саналады. Кейін олжаларын атап өту үшін олар осы мейрамхана барға келеді. Балық аулаудың өзі бір керемет дүние ғой. Олжан мұздың үстіне шыққанда қуанышты шек болмайды. Әрине бекіре балықтары сыртқы келбетімен ешкімді қызықтыра қоймаса анық, ал дәмі өте керемет. Сондықтан арлан да оның құдіретін кейін қуырып жегенде сезеді. Балықтар жайында айтарымыз мұнымен бітпейді. Тақырыбымызды касаткалардың туылған күнімен жалғастырғымыз келіп тұр. Иә, ондай да болады екен. Кит тұқымына жататын бұл су жыртқыштары өте қауіпті болып келеді. Соған қарамастан океанологтар олардың көбейгеніне балаша қуануда. Себебі дәл осы балық түрі тынық мұхитының шығыс жағалауында жойылудың аз-ақ алдында тұр. Жақында үшінші касатканың дүниеге келуі ресми түрде тіркелді. Оның анасы 20 жыл өмір сүрген L94 Калипсо атты су жануары. Баласы екеуін арнайы мамандар от спорттан 24 шақырым қашықтықтан байқапты. Бұл жыртқыш балықтардың ақырындап көбейіп жатқанын білдіреді. Алайда соның өзінде жалпы саны тым аз. Қазірде олардың жалпы саны 80-нің ар жақ бер жағында көрінеді. Сондықтан мамандар касаткаларды сақтап қалып, қолдан келгенше көбейтуге барларын салуда. Айтпақшы, қазір оларды бақылау әлде қайда жеңіл. Арнайы аппараттар арқылы қайда барғаны, не жегені сияқты ақпараттар үнемі алынады. Енді ғалымдар оларды осылай жер серік жүйесімен тыңғылықты тексермек екен. Бұған қарап жыртқыш балықтардың қауіпсіздігі бұрынғы қарағанда кішкене болса да күшейгенін байқауға болады. Ал оның пайдасы бар ма, жоқ па, уақыттың өзі айта жатар. Адамдар қазір мүгедек деп айтпайды, оның орнына мүмкіндігі шектеулі жан немесе мұқтаж жан деген тіркесті қолданады. Бүгінгі кейіпкерімізге қарап, шынымен де ондай сөз тіркестерін айтуға ауыз бармайды. Ол өзінің таудай талабы мен темірдей төзімінің арқасында мүмкіндігі шексіз екенін дәлелдеп отыр. Андрей Кузнецов осыдан бірер жыл бұрын қос жанарынан айырылды. Ал оның алдында кәсіпқой тұрғыда күреспен айналысатын, тіпті байрақты бәсекелерде топ жарып жүрді. Ал көз ауруы оған үлкен нәубет әкелді, бірақ жігерлі жігіт тағдыр тауқыметіне берілмеген. Керісінше оған қарсы тұрып, таңға бейін кәсіпқой тұрғыда ілгеруге кірісті.
Мне нравится вообще, в принципе, физические упражнения. Бұрыннан бері дене жаттықтыруларына бейін болатынмын. Көз ауруына шалдыққаннан кейін кішкене қиналып қалдым. Бірақ қазір танго студиясына барамын. Несі бар? Олда күрделі де қызықты қимылдардан тұрады. Бастысы музыкаға лесе білу. Сондықтан мен бұл қадамыма еш ойланбастан және еш ұялмастан бардым. Танго биі шынымен де өте қызықты және өте күрделі қимылдардан тұрады. Сондықтан оны игеруге кейіпкерлеріміздің бірнеше айы кеткен. Қазір ол музыканың ырғағынан қалмай, жұбының барлық қозғалысын жіті назарда ұстайды. Андрейдің өзі таңдауына өкінбейтінін айтады. Бұған қоса басқа да мүмкіндігі шектеулі жандарға тангомен айналысуға кеңес береді. Әрине, Андрей барлығын бір өзі игермеген анық. Оның қасындағы жұбы көмектесіп отырады. Татьяна облыстық кітапхана қабырғасында осындай студия ашылып жатқанын біліп, бірден келуді дұрыс деп тапқан. Пригласили. Шақырды, бірден келем деп шештім. Қаншалықты қиын дейсіз бе? Қиын ештеңесі жоқ. Бастысы, бидегі жұбығымен тіл тапса білу. Кейін барлығы бір қалыпқа түсіп кетеді. Александр Пушкин атындағы облыстық кітапхана ішіндегі би студиясы арнайы грант берілгеннен кейін ашылды. Сейчас у нас в библиотеке стартовал. Біздің кітапхана жуырда нашар көретіндер мен нашар еститіндерге арналған кең аумақ атты жобаны бастады. Ол шексіз кітапхана бағдарламасы аясында өтуде. Сондықтан кез келген мүмкіндігі шектеулі жанмен жұмыс жасауға дайынбыз. Айтпақшы, батыс елдерінде оларды аса үлкен назарды қажет ететін жандар деп атайды. С ограниченными возможностями. Көзі нашар көретін жандардан бұнда тек Андрей ғана келеді. Ұйымдастырушылар болса, алдағы уақытта биге қызығушылығы оянған мүмкіндігі шектеулі жандар саны артады деген үмітте. Бұл оларға тағдыр тауқыметіне мойынсынбауға және қаншалықты қарымды екенін көрсетуге мүмкіндік береді. Ол өте әдемі және қауіпті, қала берді жылдам және жарық. Әрине, мұның бәрі тек найзағайға ғана тән қасиеттер. Бүгінгі әңгімемізде табиғаттың осы тылсым құбылысы жайында болмақ. Сырттай қарағанда ол өте сұлу сияқты, алайда ол өзімен бірге ажалды алып жүреді. Сонымен қуатты да қауіпті табиғи электр жөнінде бірге білейік. Найзағайдың жерге түсу жиілігін арнайы зерттеу барысында нақтыланды. Жылына 1,4 миллиард рет. Яғни бұл әр секунд сайын әлемде 44 табиғи жарқыл болады дегенді білдіреді. Әсіресе бұл құбылыс жиі жаңбыр жауатын тропикалық және субтропикалық елдерде көп анықталады. Тіпті Мексика сияқты мемлекеттерде ол халықтың әбден зәресін ұшырып тастаған. Елдегі ұлттық мұхиттық және атмосфералық басқармасының мәліметінше мұнда жылына 200-ден аса адам найзағайдан қаза табады екен. Мұндай жағдай әсіресе осы тынық мұхиты жағалауындағы Халиска штатында көп байқалады. Мәселен, Мария Лара Вентура жақында көршілермен қосылып домино ойнап отырыпты. Бұл күні жаңбыр болмады, алайда аспан бұлттанып тұрған. Кенет орталарына найзағай түсіп, жиені сол жерде тіл тартпай дүние салады. Қалғаны дін аман. Жалғыз жиенім ғана металл орындықта отырған. Найзағай жарқылы дәл сол жерге келді. Табиғи құбылыс дәл оның төбесіне тиіпті. Міне, мына жеріне бас киімі түгелдей күлге айналды. Азаматтың сол жерде тіл тартпай кетуі заңды құбылыс, себебі найзағайдың қуаты өте күшті. Тіпті оның бір жарқылындағы энергия мен 100 ваттық шамды 3 ай бойы жағып қоюға болады, ал температурасы 30 000 градустан артық. Мұндай ыстық күннің бетінде де болмайды, сондықтан найзағай соққысынан аман қалған адамдар екінші рет туылған болып саналады. Найзағай тура адамға тие бермейді екен, көбіне ағашқа немесе басқа бір нәрсеге соғылады. Кейін жер арқылы адамға келеді. Мұндай жағдай 46 жастағы егіз апалы сіңілі Изабел мен Елена Мандакалардың басында болды. Бұл жағдай қорқынышты фильмдегідей болды. Аяқ астынан соққан найзағайдан кейін екеуіміз де есімізден айырылдық. Оянсақ, алысқа лақтырып жіберіпті. Қазір ел бойынша осындай жағдайлар жиілеп кетті. Көбіне азаматтар футбол ойнап жүріп, егіс орып жатып, немесе жылқы үстінде отырып өліп кетеді. Ал арнайы мамандар болса, осы табиғи құбылыстың алдын ала алмауда. Зерттеу жұмыстары жүріп жатыр, алайда нәтижесі көңіл көншітпейді. Есеп бойынша жылына әлемде 6000 мен 24000 аралығындағы адам осы табиғи құбылыс кесірінен өледі екен. Аталмыш көрсеткіш кескілескен соғыс пен қауіпті аурулардан келетін кеселден де артық. Сондықтан басқа-басқа, ең алдымен осы найзағайға қарсы күресті күшейткен дұрыс сияқты. Қызыққа толы жаңалықтарымыз осылай өрбіт. Бізді арна сайтынан және барлық әлеметтік желілерден тамашалай аласыздар. Әзірше біз сіздермен қоштасамыз. Кездескенше аман сау болыңыздар.
Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова